Армысыздар, эфирде Зильнас Тұрғазыева, Пульс бағдарламасының кезекті шығарылымында нейрохирургиялық оталар жайлы әңгіме өрбітеміз. Жоғары білікті дәрігерлер түрлі аурулармен күрес жолында соңғы технологияларды барынша пайдалану үстінде. Бүкіл әлемдік медицина үлкен қарқынмен дамуда. Қазақстандық медицинада ғаламдық үдерістен артта қалмай келе жатыр. Облыста түрлі бас ми жұлын омыртқа жарақаттарымен келіп түсетін науқастар көп. Мұны емдеуде жаңа технологиялар қолданылуда. Шығыс Қазақстан облыстық мамандырылған орталығында екі нейрохирургиялық бөлімше бар. Ол біздің бөлімше инновациялық медицина және нейрохирургиялық бөлімше бар. Екі бөлімше деді, біз Шығыс Қазақстан облысының халқына нейрохирургиялық көмек көрсетеміз. Нейрохирургиялық көмек екі жолмен көрсетіледі, бұл жедел түрде және жоспарланған түрде. Жедел түрде ол инсульт бойынша, жаңағы инсульттің екі түрі болады, ишемиялық және геморрагиялық миға қан құйылу кезінде көмектер көрсетіледі. Нейрохирургия медицинаның ең күрделі салаларының бірі. Себебі ол адамның орталық жүйке жүйесінің, жұлынның және қан тамырларының патологияларын айқындаумен және емдеумен айналысады. Облыста жұлын, омыртқа, бас ми жарақаттарына жылына 1000-ға жуық ота жасалады. Бөлімшеге түсірілетін науқастардың жылына 1000-ға жуық ота жасалынады. Біздің бөлімшеде оның 500-дейі жедел, яғни бас ми жарақаты, бас миының қан айналымының бұзылуы, омыртқа жотасының зақымдалулары соған байланысты. Ал қалған 50%-ы, яғни олғана жоспарлы түрде жасалынатын оталар, яғни ол омыртқа жотасында жарығы дейді ол, грыжа дейді, соған байланысты. Және нервтердің, қол нервтердің зақымдалуы, яғни травма өткеннен кейінгі бас ми жарақатына ота жасалынғаннан кейін, 6 айдан кейін қайтадан келіп, яғни ана бас сүйектегі ақауды жабу үшін жоспарлы түрде оталар жасалынады. Нейрохирург Сергей Эбель бүгінгі күнге дейін көптеген күрделі ота өткізген. Біз тәжірибелі маманның омыртқа жотасына жасаған отасына куә болдық. Дәрігердің айтуынша, бұл жиі жасалатын операция. Декомпрессивно стабилизирующая операция на поясничном отделе позвоночника. Бүгін мінекей 46 жастағы науқасқа омыртқа жотасына жасалған ота сәтті аяқталды. Бұл жиі өтетін операциялардың бірі. Егер денсаулығыңызда белгілі бір олқылықтарды байқасаңыз, нейрохирург дәрігерге көрініп алған жөн. Ол тиісті ем тағайындап қажет болған жағдайда отаға жібереді. Біз көп ота жасаймыз, оның барлығы жақсы өтеді деп айта алмаймын. Әрине, көп жағдайда өзіміз күткен нәтиже аламыз, бірақ түрлі науқастар келеді. Өте күрделі әдістерді қолданатын кездер болады. Санкт-Петербург қаласында тәжірибе алмасу мақсатында жіберілдік. Сол жерден алған білімді қазір қолданудамын. Нейрохирургиялық аурулардың бірі инсульт. Ол бір тәуліктен артық уақыт сақталатын, жалпы мыйлық және тұрақты ошақты белгілермен көрінетін жедел ми қан айналым бұзылысы. Ишемиялық инсульт бізде қалай көмек көрсетіледі? Егер пациент бізде терапиялық терезеге акно дейді, кіріп тұратын болса, ол 6 сағатқа дейін, егер тромб дәлелденетін болса, КТ-да біз жәнегі осы рентген эндоваскуларлық лабораторияда шаптан тесік жасап, және тамырға тамыршілік жолмен тромбты аламыз. Жәнегі салданған пациенттер операциядан кейін қол аяқтары істеп, больницадан және тексеріліс өтіп, 7-10 күннен кейін шығады. Инсульттің екі түрі бар. Жиі кездесетін түрі ишемиялық инсульт, яғни мидағы қантамыр тромбпен бітелуі. Басқа түрі геморрагиялық инсульт, қан тамырының жарылуы және миға қан құйылуы. Мини-инсульттер немесе транзиторлық ишемиялық шабуылдар мидың қанмен қамтамасыз етілуінің қысқа мерзімдік тоқтау кезінде болады. Ишемиялық инсульттің әкеп соғатын негізгі себептеріне ол жәнегі жүрек ритмі бұзылыстары, жүрек ырғағы бұзылған кезде жүректің және сол жақ жүрекшесінде тромб жиналып, ол тромбтар жәнегі артериалдық системада қандай да бір тамырды бітейді. Ол егер ми тамырын бітелетін болса, ол инсульт қалып кеп шығады. Жүрек тамыры бітелетін болса, инфаркт қалып кеп шығады. Аяқтың тамыры
бітелетін болса, жәнегі аяқтың тромбозына, аяқ тамырларын тромбозына алып келеді. Бұл бірінші себеп. Екінші себеп, ол жәнегі атеросклероз. Жәнегі мойын тамырларында атеросклеротикалық бляшка пайда болатын болса, ол бляшка жәнегі стабильді болмаса, ол бляшканың бір бөлігі миға ұшып, тамырды бітеп тастауы мүмкін. Қосымша жәнегі патологиялар, ол жәнегі сахарный диабет, қант диабеті, ал кеп жәнегі рисксі жоғары болады. Инсульт қалкезін. Сол үшін профилактика жүргізіледі. Біздің отделениеде қалай жәнегі профилактика жүргізіледі инсультқа. Егер жәнегі пациенттер қолында МРТ-сі болатын болса, УЗДГ-сі болатын болса, егер біз атеросклеротикалық бляшканы көретін болсақ, тамырды 70%-тен тарылтатын болса, біз жәнегі ангиография істеп, осы рентген эндоваскулярлы лабораторияда бұл тамырды және шап арқылы мойын тамырын біз ашып береміз. Ол жәнегі стенд имплантациялау арқылы жасалынады. Және де оған қарамастан стендтен басқа біз жәнегі ашық түрде жәнегі мойынды кесіп сол атеросклеротикалық бляшканы аламыз тамырдан. Қазір ауру жасталғамайды. Әсіресе жастар арасында инсульт көп. Орта жастағылар арасында да жылын омыртқа аурулары жиі кездеседі. Нейрохирургтың айтуынша, дұрыс тамақтанбай, қимыл қозғалыстың аздығынан болатын түрлі аурулар салдарынан жылын омыртқа отасын жасататын науқастар қатары көбейіп барады. Аурудың пайда болуына психологиялық факторлар да әсер етеді. Инсульт бұрын өте көп болған. Инсульт, яғни бас миының қан айналым бұзылысы екке бөлінеді, яғни бас миына қан құйылу және бас миына, мысалы қазақ тілінде айтқанда, қан жетіспеуі ишемиялық инсульт дейді. Екеуі де 50-50 алатын болсақ салыстырмалы түрде, бірақ өте жиі кездеседі. Соңғы кездерде, соңғы осы 2-3 жыл бұрын жалпы айтқанда жастарда жиі кездесетін. Жастарда ол енді тамыр аурулары, оған қазір инновациялық медицина бөлімшесінде жоғары технологиялы оталардың арқасында қазір саны азаюда. Былтырғы жылмен салыстырғанда биылғы жылы көлемі азайды, түсіп келеді. Яғни бұл алдыңғы жылдары оңар, яғни ол кездерде көп болатын, осыдан 2-3 жыл, 3-4 жыл бұрын. Статистикалық дерекке сүйенсек, жыл сайын 15 миллион фатальды, 15 миллион фатальды емес инсульт тіркеледі. Ми инсультіне ұшыраған жандардың көбі жастар. Екінші инсультін түрі бал, ол жәнегі миға қан құйылу. Миға қан құйылу ол жәнегі екі себептен болады. Ол жәнегі артериялық қан қысымы жоғары болуына нәтижесінен ми тамыры шыдамай жарылып кетуі мүмкін. Екінші себебі ол аневризмалар. Аневризмалар деген ми тамырының бір бөлігінің кеңейіп кетуі. Сол кеңейген бөлігінің жарылып кетуі. Ол жарылып кетуі қан қысымына байланысыз жарылады. Оның және аневризманың тамырының қабаттары өте жұқа болады да, сол мидың қан құйылуына алып кеп соғады. Ол көмек және аневризмаға ота жасау екі түрде асырылады. Ол және жедел, ол инсульт болған кезде және жедел түрде сол аневризманың ішін жабу. Жәнегі спиральдар арқылы. Және де жоспарланған түрлі, ол деген жәнегі қан құйылу жоқ, бірақ аневризмасы бар. Сол қан құйылуына болашақта ал келмес үшін біз жәнегі профилактикалық түрде аневризмаларды тамыршілік жолмен, тамыршілік және де ашық жолмен жабамыз. Тамыршілік ол жәнегі аневризманың ішінен жабу, ашық түрде ол аневризманың сырт жағынан қысқыш қойып жабу. Мидың жарты шарлары мидың ең үлкен бөлігі. Олар үстінде орналасқан. Олар бізге жан жақта не болып жатқандығын хабарлау үшін, ал денемізге өтіп бара жатқан әрекетке серпін қайтару үшін біздің сезім ағзаларымыздан ақпаратты қолданады. Жарты шарлар оқуға, ойлауға, үйренуге, сөйлеуге және көңіл-күйге қабілетті бақылайды. Ол екі жарты шарға бөлінеді: сол және оң. Олардың әрқайсысы қызметтің жеке түрлерін бақылайды. Оң жарты шар дененің сол жақ бұлшық еттің қызметін, сол жарты шар дененің оң жақ бұлшық етінің қызметін бақылайды. Миға қандай да зақым келген жағдайда адамның өмір сүру деңгейі төмендей бастайды. Инсульттің негізгі белгілері ол жәнегі біріншіден қолдың әлсіз, қол мен аяқтың әлсіздігі, немесе мүлдем салданып қалуы,
сөйлеудің бұзылысы. Пациент жаңағы айтқан кезде дұрыс сөйлей алмай, тілі бүрмеленіп, күрмеленіп, осы негізгі инсульттің белгілері болып табылады. Егер осы белгілер таныстарыңызда, туыстарыңызда, жаңағы жолда бір кісіде пайда болатын болса, дереу жедел жәрдемді шақырып, жедел жәрдем сол сәйкес мекемеге ал келіп, инсультпен күресу басталады. Біздің бөлімшеге көбінесе ол жаңағы ми тамырларының аномалиялары, аневризмалар, артерия венозды мальформациялар, ми тамырларының тарылуы, грыжа диска, ісіктер, мидың жұлынның ісіктері, орталық жүйке жүйесінің ісіктері. Адам ағзасы дертке шалдыққанын кішігірін белгілер арқылы байқата бастайды. Бастысы ол белгілерді назардан тыс қалдырмаған абзал. Әсіресе егде жастағылар, артық салмағы барлар, қант диабеті және гипертониямен ауыратындар немесе холестерині жоғары адамдар денсаулығына салғырт қарамаған абзал. Екінші, біздің орталықтағы екінші бөлімшеде ол жаңағы көбінесе акцент ол жаңағы жедел нейрохирургия травмаларға жасалынады. Ол жаңағы мейіршілік қан құйыларға травматикалық омыртқа жотасының және травмалық сынулар кезінде жоспарлаған түрінде, ал жоспарлаған түрінде ол нейрохирургиялық бөлімшеде жаңағы омыртқа жотасында жаңағы фиксациялау, транспендикулярлы фиксациялар жүргізіледі. Айта кетейік, мекеме мамандары Ұлыбритания, Ресей, Израиль елдерінде біліктіліктерін арттырып келген. Мұндағы басты мақсат медицина мамандарына соңғы технологияларды меңгеріп, науқастарды жедел емдеуге даярлау. Шетелде жинаған тәжірибе облыс медицинасының сапасын арттыруға мүмкіндік беруде. Нейрохирургия бөлімшесінде күрделі оталар жасалады. Шетелде тәжірибе алмасу арқылы қазіргі таңда отандық медицинада жаңалшылдықтар кеңінен қолданылуда. Операция проводится без разреза. Инновациялық медицина бөлімшесінде оталардың ерекшелігі науқастың денесі тілінбейді, кесілмейді. Сондай аз мөлшерде қан жоғалтады. Отадан кейінгі алғашқы күндерде науқас қалпына тезірек келіп, асқынуларда барынша азая түседі. Операциялар саны жыл санап өсуде. 2020 жылы 500, 2021 жылы 700, ал өткен жылы 1000-ға жуық ота жасалды. Жыл басынан бері 600 адамды қабылдадық. Медицина саласы қарыштап дамуда. 2018 жылы Лондон қаласына оқуға жіберілдім. Өзге мемлекеттің білікті мамандарымен тәжірибе алмастық. Шетелде медицина мамандарының біліктіліктерін арттыру өңірде бұрын болмаған жоғары технологиялық үрдістерді дамытуға жаңа серпін бермек. Мұндай кең ауқымды шаралар алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Білікті дәрігерлер талай жанның дертіне шипа тауып, ұлт саулығын қамтамасыз ету мақсатында тер төгуде. Мемлекет тарапынан қолдаулар бар, яғни Шығыс Қазақстан әкім Даниил Кенжетаевич соғысының арқасында біз нейрохирург дәрігерлер, екі нейрохирург дәрігер Санкт-Петербург қаласындағы бірінші медициналық университетке барып, омыртқа жотасына жасалынатын қиын операцияларға оталарды үйреніп қайттық, екі ай оқып үйреніп қайттық. Инновациялық медицина бөлімшесінің дәрігер-координаторы Гумар Қадияновтың айтуынша, инсультті анықтау үшін медицинада жасанды интеллект белсенді қолданылуда. Ишемиялық инсульт кезінде біздің жаңағы Шығыс Қазақстан облыстық мамандырылған орталығында облыста ең бірінші жасанды интеллект орнатылған. Ол дегеніміз жасанды интеллект пациент жаңағы ауруханаға түскен кезде ол ең бірінші түрде компьютерлік томография өту керек. Инсульт басталғаннан сәтінен 6 сағатқа дейін жаңа компьютерлік томографияда мидың зақымдалу болмайды, бірақ пациент салданып жатыр. Біз жаңа компьютерлік томография өткеннен кейін біз осы снимктарды, КТ снимктарды біз жасанды интеллектке жібереміз. Содан кейін 1 минуттан кейін жасанды интеллект өзінің жаңа жауабын айтады. Бұл пациентке көмектесу керек па, тромбусын алу керек па, немесе тиіспеу керек деген қорытынды келеді. Медицинадағы жасанды интеллект дәрігерлер анықтай алмаған дертті зерттеуге қауқарлы. КТ түскен кезде жасанды интеллект бізге ми неше балға дейін зақымдалғанын көрсетеді. Мысалы, осы пациентте
жәнегі салдану белгілері болды, сөйлей алмау, және моторлы афазия, жасанды интеллект, жәнегі өзінің балын берет, аспект 10. 10 деген, бұл жәнегі отаға алу керек, тромбысын алу керек, және миы, бітеліп, мидың тамырысы бітеліп жатыр деген қортынды береді. Оны, ол жәнегі программа, әрбір нейрохирургтың, неврологтың телефонында орнатылған. Біз және мен көріп тұрғандай, бұл пациенттің сол жақ жарты шары қызылмен белгіленіп тұр, осы аймақтарға қан жеткіліксіз барып тұр деген мәлімет алынады. Себебі жасанды интеллект адамның көзіне көрінбейтін өзгерістерді айтып бере алады. Дәрігер нейрохирург Нұртас Аққазиннің айтуынша, бас миының қатерлі ісігі жиі кездесетін ауру. Науқасқа өте күрделі ота жасалады. Ал егер емделуші операцияны көтере алмайтын жағдайда болса, паллиативті ем қолданылады. Бас миының қатерлі ісігі қазіргі кезде ең көп кездесетін аурулар осы бізде Шығыс Қазақстан облысында оталардың барлық түрі жасалынады, яғни қатерлісіктердің әртүрлі мидың бөліміне кездесуіне байланысты енді оталар күрделі болып саналады. Негізі бас миына жасалынатын оталар. Соның ішінде бас қатерлісігіне жасалынатын оталар ең қиын санатқа жатады. Жыл басынан бері 20-30 адамдай өтті операцияның жасалынды. Оның ішінде және басқа органдарда қатерлісік болып, ол басқа қарай шалатын болса метастаз деп аталынады. Яғни ондай жағдайда да ота жасалынады, егер науқастың жағдайы отаға шыдайтындай келетін жағдайда, отаны көтер алатын жағдайда. Өткен жылдармен салыстырғанда қатерлі ісікпен және инсультпен түсетін науқастар саны әлдеқайда азайған. Мұның себебі тұрғындардың уақытылы тексеріліп, өз денсаулықтарына бей-жай қарамауының арқасында, дейді мамандар. Тұрғындардың скринингтен өтуі, яғни медициналық дәрілердің бәрінің қолжетімді болуы, кардиолог дәрігерлердің, терапевт дәрігерлердің, сол кісілердің яғни еңбектері, сол кісілер уақытылы яғни ем дағайындап, қан қысымын түсіріп, енді қарап қадағалағанның арқасында, яғни енді ауруханаға түскен науқастар, жедел түскен науқастар енді ол яғни қан қысымы жоғары болады. Бәрін түскен науқастардың 190-200 көлемінде сынап бағанасы, миллиметр сынап бағанасы бойынша, яғни оларға енді қан қысымын жан сақтау бөлімінде, қабылдау бөлімінде қан қысымы түсіріледі, мүмкіншілігін орай, яғни көмек көрсетіледі. Жедел қан айналымының бұзылысы бар ма, жоқ па, соның бәрі қабылдау бөлімінде анықталады. Ал кейбір жағдайда қосымша енді қаралып, қосымша ем тағайындалып жатады. Облыста бас миына күрделі ота жасалады. Аталмыш операцияның ерекшелігі емделушіге ешқандай наркоздық дәрі егілмейді және адам денесіне пышақ тимейді. Бұл әдіс мидың невризмін эмболизациялау инсульт кезінде және бастағы қан айналымының бұзылуы кезінде қолданылады. В отделении, кроме того, что проводятся эндоваскулярные операции. Мұнда эндоваскулярлық әдістен бөлік бас миына күрделі ашық оталарда жасалады. Гибридті ота деп те айтсақ болады. Обырды жою үшін біз алдымен эмболизация әдісін қолдану арқылы қан ағымын азайтамыз. Ол артық қан кетудің алдын алады. Мысалы, менингиома деп аталатын қатерлі ісік бар. Ота барысында науқас 3 литрге дейін қан жоғалтуы мүмкін. Бұл өте қауіпті. Сондықтан біз тамырларға эмболизация жасау арқылы оны тоқтатамыз. Кез келген аурудың алдын алу үшін өзіңді шымырлыққа шыңдаған дұрыс. Әсіресе түрлі жаттығуларды жасау, таза ауада серуендеу, дұрыс тамақтануға зор мән берген абзал. Уақытылы медициналық көмекке жүгіну де осы тұста маңызды рөл атқарады. Ерте диагностика ауруды уақытылы емдеп, тез сауығудың кепілі. Пульс хабарының кезекті шығарылымы осымен тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.